Çingizxan Damollam. Vətənpərvər məşhur İslam alimi, tarixçi Çingizxan Damollam. 1906-cı ilin 1-ci ayında Büğür Naisinın Yıngsar yəsində da, Aşur Damolli Hacim ismlik dini zət ailəsində dünyaya gəldi. Atçı Aşur Damolli Hacim hürmətə sazavar dini alim olub, eyni zamanda Büğürün qassısı idi. Чингіз ған дамыллам башланғуч дени савадыны алды билан бүгірді атысыдын алғандың кейін күчада бір мәзгіл оқыйды. Әқыллық зехни өткір, ілім елішға іштияқ бағылыған Чингіз ған дамыллам күчады өгенген біліміге қанаат қылмай, қашқар қанлық мәдіріскі бәріп бір қанчығыл іл ілім тәксіл қылғандың кейін дамыллам деген шәрептік

Бу китап 1935-нче йылы Индистанда нәшер кылынгандан киен, Индистан һәм Афганстан өймәләре өчен мөһим файдалы эш материалыгы айланыды. Чингисхан Дамонлам яңа техник һәм югары ғылым арзусы 1926-нче йылы Индистаннан аерылып, параход белән Каиргә карап юлгы чыкты. Бу параход Шәриктән гәрәпкә карап китып Çingizxan damollam parahodiki Hindistan, Pakistan, Bengal hem Şərqi Cənubi Asiyalıq səvaqtaşları və başqa müsəlman yolçular içində ən bilimlik, hörmətli sazavar kişi idi. Şunun üçün o səfər jarayanada cemaat tərəfindən imam olub təyinlənidi. Çingizxan damollam coğrafiya elmini nəhayət yaxşı bilgəçkə Hind ölkəndən ötküçə namaznı qərbə qarab oxuydu.

Tamamlam. Nime desə, sızğın sızıqıdan çıxışmaydı. O Qahirəyə getib gəldikdən keyin 1927-ci ili dünya boyunca ən çoğ, ən dağlıq ilim yurdu El-Hazər Universitetində oxuşu başlaydı. O İslam qanunşünaslığı və İslam tarixi sahəsi boyunca oxub 1934-cü ili El-Hazər Universitetini intibayin yaşı nəticə ilə tamamladı. Мәрхум Абдул Ахад Хажимның етішіше, Чингисхан Дамоллам Мисырда оқуатқан елларда оқуатшылар арасыда тұңғанлар мұ бар болып, Чингисхан Дамоллам оқуатқан тұңғанлар білен гез дүйсі де үлмей мұназыр қылешіп, ұвамлық ұларының әдіпіне беріп тұрған. Мұшы мұнасывет білен Чингисхан Дамолламның оқуатшылық елларда язған үлмей мақалары вә шиерлері білен даңқы Илім ашығы Чингисхан Дамоллам әлхәзәр университетіне пүттәгенден кейін, оқыған ілімідің қана қалмай, 1934-й елідің башылап, еңі Фуат университетті, еңі бүгінкі Қайыра университетіға оқышқа кіріп, бұ университетінімі яқши нәтиж білін тамамлайды. Чингисхан Дамолламның арқа-арқыдың қолығы келтірген алахида нәтижілері оның адеттін ташқыры өткірлікке

Біз әмде Чингисхан Дамолламның үсімінің немі үшін Чингисхан дәп аталғалығы үстеді қысқыч тоқтылымыз. Чингисхан Дамолламның енесі Абліміт мәқсумның әслімісігі асасланғанда Чингисхан Дамолламның әсли ісімі Абліз ұшыр болып, о, бірінджі фат университетіда оқуатқан елдеріда, 1937 елдері университет рәхбәрлігіге үлтімас қылып, Місір патшахи Фәруқның алайды рұқсты білін дейіні алымларының қалықаралық мұназірге қатнашқан. Аблыз ұшырының бұл мұназірге қатнашшы әйіне елдері да әмәс, бүгінгі дәуірдімі алайды әхвал болып, есап мұнатты. Аблыз ұшыр бұл қалықаралық мұназірі Ve yüksek kabiliyeti bilen Mısır ve dünyanın her gayesi caylarıdan gelgen yüzlerce dünyavi İslam alimleri üstünden üstünlük kazanıp alimler ve Mısır padişahı Faruk'u heyran kaldırdı. Munazire ayağlaşkandı ki Mısır padişahı Faruk, Faruk ablası uşur ne? Sen ilim dünyasını boysundurdun. İlim dünyası da goya çingizhan içkensin. dep alayda mahtıgan. Ablez Uşur şunundan başlap Çingizxan Damullan deyə adalğan. Çingizxan Damullanın tolıq ismi Ablez Uşur Çingizxan Damulla Hacimdir. Çingizxan Damullan öz anadilindən başqa ərəbcə, farsçə, türkçə və orduçi dillərini nəhayət yaxşı bilətdi. O ədəbiyyatçı, tarixçi və şair olub 20-ci əsrin -20 aldıncı yerimdə dini və fənnî sahə boyucu хан иди шип чыккан тунулган машһур дини алим иди Чингизхан Дамоллам айна йыллары билиминин алайыда чоңурлыгы, назар доирысынын каңлыгы, натихлык сәнәтинин үстүнлигке белән доң чыккарган. У окугучлык йыллары айна заманды ки Мисрның доңлык шаирларыдан Сави Шалан дигән кеше белән якын дос булып үткән. Сави Шалан Чингизхан Дамолламның Туркистан ал

u sharqiy turkistondek xitoy mustamlikisidiki bir islom zimnidan kelgan yosh chingizxon dau ilmiy iqtidori qobiliyati va axloq fazilitiga haqiqatdan hayron qolgan shuning uchun u tavsiriy tantaviy ismli yetti ming to'rt yuz qirq sakkiz batlik cho'ng hajmli kitobda chingizxon daullom to'g'riliqi to'xtalib o'tgan chingizxon do ullom bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yillarda

forischa arabcha uyg'urcha va turkcha bo'libi ko'plagani asarlarni yozgan asarlari birinchi tig' turkoniy forischa bir ming to'qqiz yuz o'ttiz beshinchi yili hindiston nashri ikkinchi arkin turkiston uyg'urcha uchinchi buyuk turkiston sharqi turkiston haqida nasriy asar to'rtinchi go'zal turkiston uyg'urcha she'rlar to'plami 5. Uyğur sarbi. Uyğur tilinin morfolojiəsi. 6. Uyğur nahivi. Uyğur dilinin sintaksis qaydəsi. 1939-cu ili, Qahirə. 7. Türkcə təcvid. Türkcə. 8. Türk ədəbiyyat tarixi. Türkcə. 9. Əl-İslam fi Türkistan. Türkistanda İslamiyyət. Ərəbcə. 10. Türkistan el-Halide. Asiyanın kalbi Türkistan. Arapça. 11. Savtul vicdan. Vatan sevgisi haqqında şeirlər. Arapça. Xətarlıq ədəbiyyat tarixi tarix, coğrafiya, şeir və qrammatikaya aid 11 parça kitab yazıp Şərq Türkistan xalqına zor şan şərəf keltirdi.

dindorlik bilan vatanparvarlikkadiu turkiston osiyoning qalbidir degan arabchi kitobining de, kirish so'zidainonlarni dunyo va oxiratda mangulik baxt saodatga erishtiradgan nurg'un vazifa va və majburiyat bordur bolibri diniy majburiyat yana bir bo'lsa vatanga bo'lgan majburiyatdur

Амма тафсили кылып араб тили белән qalamga алдым. Бу 2 кысымлык әсәргә Turkistan al-Khalida дип исем koyдым. Бу сәбәп белән динимгә ва ватанемгә булган мәҗбүриетимне ада кылып Аллаһ Тааланаң ва уммети Мухаммадның разлыгына найл булдым дип чәндим дип языды. Бу китап хәзергечә Шарх Turkistan тарихы хакыда тадқиқат белән шөгыльләнүчеләр

Абдусаттар мәвлеви хаҗимның тәшәбүсе белән Пакистанда Чингисхан Дамыллы хаҗимның ватан сөйгесе хакында язган арабча ширләре Сәүтул виҗдан исемле китабы белән берлектә текрар нәшер кылынган. Бу китапның 1945-нче елы Хаирадә нәшер кылынган нусхысы 1984-нче елы Пакистанда 2нче 500 нусха нәшер кылынган. chingizxondomulom bir uyg'ur farzandi bo'lish suptiy bilan arabchani misrlik dunyoviy olim said qutbdak bilishi bilan birga ona tili bo'lgan uyg'urchini nihoyat yaxshi biladidi va badi uyg'ur saribi degan asirining kirish so'zida har qandaq bir millat o'zni mavjudlini davomlashtirishi uchun u millatning milliy madaniyti va ona tili bo'lishi kerak biz uyg'ur xalqimi dunyoda mavjud bo'lib yashaymiz deyi ekanmiz ona tilimizni yaxshi bilishimiz va boshqa millat tillarining tilimizga orilishib qelishidan saqlanishimiz kerak deb yozgan chingizxondo ullom bir ming to'qqiz yuz o'ttiz to'qqizinchi yili misrdan haj qilish uchun saudiya arabistonga borgan u haj faoliyatini tugatgandan keyin haj qilish va sharq turkiston mustaqillik inqilobiga yordam so'rash mahsadi bilan saudiya arabistonga kelgan sharqi turkiston islom jumhuritiy armiyasining bosh qo'mondoni mahmud muitdi ya'ni bir ming sakkiz yuz to'qson uchdan bir ming to'qqiz yuz qirq besh va uning hamronlari bilan ko'rashgan u keyin mahmud muitdi bilan birga yaponiyaga borgan Шу мәзгилларда миллиәтчи Хытай-Япония урышы дәвам ишли ватадти. Япония хөкүмәте Мәхмүд Мүитти ва Чингизхан Дамонлам икейләне Хытайның Бейҗин шәһәрегә урнаштырган. Генерал Мәхмүд Мүитти 1945-нче елы Бейҗиндә вафат булган. Мәхмүд Мүитти вафат булганда намазыны Чингизхан Дамонлам шурып ярлыгыда койган. Чингизхан Дамонлам киен миллиәтчи Хытайның Наньҗин университетында оқыган.

Чингис хан да 1948-нчы елы күздә Шәрқи Түркістанның жаныбі қысымының хәрқайсы жәлірдегі ұйғыр ұйышмыларының қызметлеріні көздің кәчіріш вә хәрқайсы инайыларының дейіні затларыны біктіш қызметлерге қатнышыды. 1949-йылы 9-й айның башларыда коммунист қыттай, яны Гунчандан,

Яғни, 1901-ден 1965. Иса Юсуп Алип деген. 1901 1995. Чингизхан Дамоллам. Яғни, бүгірді болып, жолдың іліп алmaqшы болған. Абдирейм Өткүр. Яғни, 1923-тен 1995. Үштұрпанда болып, жолдың іліп алдыған болған. Құрбан Қодай. Қатарлық кісілер іді. Булар 1949-чи ели 9-чи айнан 20-чи куни үрімчидын ёлға чыгип, үлден Чингисхан дамолан билан Абдурхим өткірні 9-чи 30-чи куни Кашкарге итіп келген. Бу, Карван ёліни довам қылып, 10-чи айнан 26-чи куни Шархтуркстан-Индистан оттырсидики көк арт чигірсіга итіп келген. Амма булар толу қораланған 300-дин арту кишилар болсу му көң Аллы бұрын кардын чықкан, куона куралар билан, чигірни биспиаткан онна чықтайның алдыда қаттық харлынуду. Хараул башты қыттай Мухаммад имин Буғра билан, Иса юсб алып текені тутуп, төт аскар билан гумығы йоллайду. Бу вақалардын кейін, Чингисхан дамалам қатарлық бір кисим кишилар қаттық хурлык ескалип, нему болсақ вэтынімізді болайли, дейшип хиджерат клещтін ваз кечиду. Бу вакытта, ягъни 1949-нчы елы, 9-нчы аенның 26-нчы көне Бурхан Шаиди мавзеендым, ягъни 1893-тен 1976-га шәрсез тәслим булганлыкка турылык телеграмма яллыган. Чингизхан дамонлам 1949-нчы елы, 11-нчы аенның 30-ларыда хиҗрет каравыннан аерылып, йөркәнгә кайтып Бұ, кoмunist xiтай Шарқы-Түркістанға таjovuz қылып, бесіп кірген вақыт еді. О, амалсыз қылып, еркенде ішкі ай тұрып қалған. Бұл уақытта xытайның қашқарға орынлаштырған кораллы кысмы Чингисхан Дамолламны тұтқын қылып, кылып қашқарға еліп-келіп, келип айлық айлык затларыны заттарны тарбиялеш курсуга

өлімге өкім қылынып, шиит қылынған. Чингисхан Дамоллам бұл вақытта 46 яшты еді. О, өлімге өкім қылынған күні, язғучи вә журналист құрбан Кодаймо бірлікті өрімчіде қатлы қылынған. Чингисхан Дамоллам 1930-й илларда нәтчі дөләт атлап оқып, дейни вә пәнни білімлерді тән камалетке еткен вәттемпәрвер бір алым еді. Шарқ Түркістан вә ұйғыр қалқы бүтін дүниада ұнтылып кетәліген, яке нәзірдің ұзақ қалған ашу илларда Шарқ Түркістандың етішіп чыққан тарихта аз ұшырайдыған бір намайенді еді. Әмма тачауызчі коммунист Қыттай ұны яшатмеді. Чингисхан Дамолламның шиет қылнышы әйні заманда Қыттайла тарпыдың мұнтарыс қылныған Шарқ Түркістанның ұйғыр қалықының тартқан йоҡатқан байлығы, төлөгөн бәдәледин bir өрнәге иде. ҡуллыҡның, мустамлиҡның, ватансызлыҡның бер бәҙеле иде. Мәрхүм Абҙис у Шыр Чингисхан дамолы хаҗимның ҡан ва тәрбәдәлегә яҙған 13 парча, Ҡуръан Кәримның уйғырча тәрҗемəsi билән ҡошылып китабидан "Тиғ Түркани", Азияның ҡалби Түркистан, виждан авози.